Қазіргі таңда дінді жеткізудің әртүрлі құралдары бар. Оның ішінде баспа өнімдерінен бөлек ғаламтор арқылы, әлеуметтік желілер, тағысын тағы дегендей. Жоғарыда айтылған барлық құралдар бүгінгі таңда мемлекеттің назарында. Жыл сайын тиісті органдар тарапынан дінтану сараптамасы арқылы мыңдаған әлеуметтік желілерде ашылған парақшалар мен діни сайттар жабылып, жүздеген діни әдебиеттер дінтану сараптамасынан өтпей жатыр. Бір ғана себеп олардың жазбалары мен идеологиясы қоғамда іріткі салуы мүмкін. Есте сақтайтын жайт, елімізде діни әдебиетті, немесе діни мазмұндағы басқа да материалдарды кез келген жерде сатуға және таратуға заң бойынша рұқсат етілмеген. Діни әдебиетті және діни мазмұндағы өзге де материалдарды діни мақсаттағы заттарды әкелуге, әзірлеуге, шығаруға, басып шығаруға және таратуға болмайды. Бұл Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 490-шы бабы. Олай болмағанда әкімшілік жауапкершілікке тартылып, жеке тұлғаларға 50, заңды тұлғаларға 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Қазақстан Республикасының 2011 жылғы 11 қазандағы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңының 9-шы бабында діни әдебиетті, діни мазмұндағы өзге ақпараттық материалдарды, дінге қатысты құралдарды тек қана ғибадат үйлерінде, діни білім беру мекемелерінде, сонымен қатар облыс, республикалық маңызды қалалардың, Астананың жергілікті атқару органдары бекіткен арнайы стационарлық үй-жайларында таратуға болады делінген. Бұл заңдық тұрғыдан белгіленген талаптар және олар міндетті түрде орындалуы тиіс.